Келей эфирде жаңалықтар. Президент жолдауын Қызылорда су жүйесі мемлекеттік коммуналдық кәсіпорын ұжымы ұйымшылдықпен тыңдады. Сала мамандары еліміздің ертеңі үшін жасалған саяси бағдарға қолдау білдірді. Ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев өз сөзінде сырттан келетін су азайып барады. Сол судың өзін тиімсіз пайдалану жағдайды одан әрі ушықтырып отыр. Судың 40% құмға сіңіп жатыр. Бұл салада басқа да түйткілдер аз емес. Атап айтқанда, инфрақұрылым әбден тозған, сондай-ақ автоматтандыру және цифрландыру деңгейі төмен. Ғылыми негіздеме жоқ, мамандар тапшы. Бұл мәселелерді шешу үшін үкімет жанындағы су кеңесінің жұмысын жандандыру қажет. Білімді сарапшыларды жұмысқа тарту керек. Қажетті мамандарды даярлау үшін бұл саладағы іргелі әрі мықты жоғары оқу орнын анықтаған жөн. Сондықтан су саласын дамытудың 3 жылдық жобасын әзірлеу керектігін айтып өтті. Ел президентінің жолдауын мұқият тыңдап, ой түйген мамандар құнды құжатта айтылған тапсырмалардың дер кезінде орындалуы халықтың әл-ауқатын арттыруға сеп болатынына сенім білдірді. Бүгінгі жолдауды енді бәр саланы президент басшымыз бәр салаларды бәрін зерттеп, бәрін жағы алдыңғы жағы бағдарламалар бәрін беріп, енді айналып келген кезде су жағының тарифтерді де мәселесін монополиямен шешуге, жаңадан жағы бағдарламаны қоюға, сосын мына таршылық, мына қазіргі біздің судың таршылығында айтып, соған жағы министрлікке бәріне тапсырма беріп, жан жақты алып, мына халықтың жағы, балалардың жағдайын бәрін ойластырып, бүгінгі жолдауды өзімізге коллективпен жағы қолдаймыз. Енді біздің еліміздің тыныштығы, Қазақстанның жағы өркендеуіне сол жолдауды да көп әсер келтіреді деп біз ойлап, сондай жағдайға келіп тыңдауға бүгін ырза болып отырмыз.